Жаңа күн бағдарламасының сұлулық зертханасы айдарына кезек келіп жетті. Бүгін студиямызда қонақта бет әрлеуші визажист Самал Өсербаева. Самал, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Самал. Бүгінгі тақырыбымыз екеумізге ғана байланысты сияқты. Таналды кремдер жайында, солай ғой. Мына таналды кремдерді қалай дұрыс таңдаған жөн? Дұрыс таңдалмаған таналды крем бет әлпетті жасанды етіп қана қоймай, бет терісіне зиян келтіруі мүмкін. Ал сапалы, дұрыс лайықты таңдалған таналды крем бет терісін тегіс және ұсақ кемшіліктерді жасырып, бетті жарқын етіп көрсетеді. Бұл таналды кремнің сапалы екендігін қайдан білеміз? Сапалы таналды крем текстурасы ағып кетпеу керек. Бетке жағылғанда жұмсақ жағылып, теріні толықтай жабу қажет. Яғни сапалы еместігін оны бірінші қолымызға құямыз ғой кремді. Сол кезде сұйық болу керек пе, әлде қоюлау болу керек? Қоюлау болу керек. Таңдаған кезде алақанның сыртқы терісіне емес, бет пен иектің терісіне жағу керек. Бірнеше минуттан кейін ол терге өзі сіңіп, бірдей болып кету керек. Самал, студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Кеңестеріңіз біздің қыз-келіншектеріміздің кәдесіне жарайды деген сенімдеміз. Ал қымбат көрермен, біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз.